Автор Әлия Нұғыманова, Санат ғылым, Дереккөз, Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрінің блог-платформасы. Құрметті министр, білетіндеріңізде жоғары оқу орындарының бірқатары мұғалімдердің Скопус пен ВОС базаларындағы жарияланымдарын ұлттық ғылыми техникалық ақпарат орталығының анықтамасы арқылы негіздеуді сұрайды. Бір мақаланы растау құны 2,5 мың теңге. Аталған базалардағы ақпарат бәріне қолжетімді. Электронды нұсқасы ашық жарияланымда. Ол үшін ақша төлеудің қажеті қанша? Құрметті Әлия, министрдің бұйрығымен бекітілген диссертациялық кеңес туралы үлгі ережесінің талаптарында диссертациялық кеңес пен комитетке жөнелтілетін аттестациялық құжаттар тізімі белгіленген. Олардың ешбірінде ұлттық ғылыми техникалық ақпарат орталығының анықтамасын өткізу қажет деген талап көрсетілмеген. Сондықтан мұндай ақылы анықтаманы алудың еш қажеті жоқ. Диссертациялық жұмыстар бұл ғылыми жұмыс болғандықтан оның мазмұны бойынша ғылыми жарияланымдар шығады. Саны шектелген, 7 ғылыми жарияланым болу керек. Оның ішінде 3-і біздің комитет ұсынатын ғылыми басылымдар тізіліміне кіретін журналға, 1-і халықаралық журналдар рецензияланатын, және қалған 3-і халықаралық конференцияларды. Рецензияны алатын халықаралық журналдарға келсек, бұл жерде қайсылары саналады. Томсон Рейдер ақпараттық базасына кіретін, яғни Web of Science платформасы бар. Сонда кіріп, импакт факторы бар журналдарда шыққан мақалалар есептелінеді.